Армысыздар, қадірменді сүйікті біздің көрермен. Эфирде жаңа жылдан соң жаңа күшті бойына жинап, сіздердің көңіл-күйлеріңізді көтеруді мақсат еткен жап жаңа ТДК Смайл бағдарламасы эфирде. Мінекей, қадірменді ағайын, 2018 жылда елімізге табан тіреп, ит жылы да келіп жетті. Ит жеті қазынаның бірі, адамның ең адал серігі деген бар. Алайда кейбір төрт аяқтылар олардың жылы келгенін түсінбей жүрген секілді. Жалпы жаңа жылда адамдар демалғанды жақсы көреді. Әрине әркім әр түрлі. Мысалға, біреулері жануарлар әлемін қауышқанда жақсы көреді. Ал кейбір ата-аналар өздері ғана қорқып қана қоймай, сонымен қатар өздерінің балдарын да қорқытуға бел буып жатады. Don't run around. Just stay there. Only thing is, I threw it out there, but he reeled it up, and I had to help him get it in. Кейбір адамдар жаңа жылдан кейін өздерін басқа қырларынан танқысы келіп жатады. Бірақ та ол дұрыс па, бұрыс па, өздеріңіз саралап көріліңіздер. Жаңа жылда жаңа идеялар, жаңа туындылар пайда болуда. Мысалға, шетелдегі сұлулық салондарында 2018 жылдың шаш үлгісі анықталған. Алайда оған кім дауыс бергені белгісіз. Сол адамдарды тапқан адал адамдар болса, оларға сияқсы да бағымдалған.
Қыз келгесін оның табиғат сыйы да бірге келеді. Дәлірек айтқанда айнала ақ ұлпа қар көрпесіне оранып, өзінің келбетін ұштастырады. Соның арқасында тірі жандар өз тірлігін фантазиямен жасап әлек. Жаңа жылды қарсы алғаннан кейін нақтырақ айтқанда бірінші қаңтар тек адамдар ғана қатты шашап, кез келген жерде ұйықтап қалады десем, қателесіппін. Өйткені заман ағымына сай ақылды құстардың бірі көгершіндерде адамша демалып, адамша шаршайды екен. Эй, братан, братан. Проснись, брат. Эй, брат. Ал келесі кезекте сіздердің назарларыңызда жанат. Басқаша айтқанда енот. Қызық екен. Достар, ғаламторда 2018 жыл өте қызықты басталды. Негізінен иттерді ақылды жануарлар қатарында санайды. Мен айтайын, рас екен. Өйткені олар өз жылдарын пайдаланып, дамып кеткендерін дәлелдеуде. Ал мысықтар болса, үй құрбаны болып, өз өмірлік жаулары иттердің кесірінен бөлектеніп қалған. Достар, неге кейбір ата-аналар өздерінің балдарына мүлдем ойға келмес ойын сауық құрады? Адамның күлкісін келтіріп, өздеріңіз қараңыздар. Ал келесі балақай нағыз болашақта керек жаттығуларды үйренуде. Тәжірибе жинаса келешекте атақты гимнастка болуына кім кепіл? Өйткені ынта болса бәріне жетесің. Түрлі адамдардан түрлі сыйлықтар күтуге болады. Ендеше сіздердің назарларыңызға өте бақытты жанның бейнесі. Excuse me. Are you the owner of that vehicle? Hey, excuse me. Сондай сыйлықтар беріп, кейіннен бұған қоса бойларындағы қайталанбас қасиеттерін ашады. Келесі кезекте ғаламторда миллион көрсетілім жинаған тамаша видео. Өйткені ондағы позитив бойға кәдімгідей әсер береді. Көліктер хит парады. Сіздердің назарларыңызда су жаңа, бұрын соңды болмаған темір тұлпар. Өйткені онда сізге әр дайымда тірі адам қызмет атқарады. Сыйлықтар демекші, жігіттер қыздарыңызға сыйлық алғанда алып кете алатындай алыңыздар. Себебі мынадай болуы мүмкін. What happened, please?
Тағы да назарларыңызға миллиондаған көрермен жинаған бейнетаспа. Қожайынымен жаңа жылға қуанған үй жануары. Барлық тірі жанның тамақтануы түрлі болады. Біреуі арам оймен, ал біреуі адал еңбекпен. Пожалуйста, маленький кусочек. С этими вечно прощающими глазами невозможно жить. Маленький кусочек, пожалуйста, дай мне кружечку. Кейбір сұлу жандар жаңа жыл қарсаңында дүкен аралығында шопингке тым басымен кетеді. Кейін соның салдарынан суға да басымен кетеді. Күледі. Рас айтам аға. Ендеше жаңа жыл символы Eat Cheat. Яғни сіздерге ғаламтордың жаңа жылдыздарын таныстырамын Бобик пен Шарик. Стыдно? Стыдно тебе? Вот пусть тебе будет стыдно. Больше ты, понял меня, сладости не получишь. Хулиган, плохой мать. Би адам баласының денсаулығына өте пайдалы. Сондықтан да балаларыңызды кішкентайынан іс-қимылдарға үйрету керек. Мысалға келесідей. Назарларыңызда жаңа жыл. Ит жылы дегенді таңертең естіген мысықтың бейнесі. Мейрам қарсаңында еш қашанда көшпеңіздер. Өйткені ол кезде адамдардың миы айырылып қалуы мүмкін. Ал келесі бейне таспадағы музыкалық сәлемдемені мен мүлдем түсінбедім. Дегенмен көрермен қуанып шапала құруда. Жаңа жылды кәдімгідей тамаққа тоямын деп жоспарлаған кейіпкер. Мамури там еще сея. Мамури еще сея. Ярасмен де жаңа жылда түрлі әзілдермен қайталанбас қызықтарға куә боласың. У нас в Бурятии вот какие олени у Деда Мороза.
Ендеше достар, баршаңызды келген 2018-ші ит жылымен шын жүректен құттықтаймыз. Ит адамның ең жақын досы дейді. Ендеше жаңа жылда бізге дос болып, баршамыздың армандарымыз орындалсын. Келесі жұмада, келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар. Oh, my God.